Ustaz uzun süreden, cattağın yerimizden bir iki ayet bolsa da namaz oku bolama, nemesi üç ayet, tört ayet dedi. Енді бұл бауырымыз айтып жатыр. Мысалы үшін кейбір адамдар Бақара сүресін үш аят жаттаған, Али Имранның бес аят жаттаған, енді сүренің тоғын жаттаған жоқ қой, әр әрін жаттадым дейді. Сол жаттаған сүрелерді, аяттарды намаз оқысам бола ма, әрине болады. Қанша аят бересіз намазда мысалы үшін? Бірінші рәкатта үш аят оқыңыз, екінші рәкатта басқа сүренің үш аятын оқыңыз. Жаттаған сүреңізді, аяттарыңызды барынша намазда оқуға тырысыңыз. Намазда оқылған сүрелердің әрі сауабы көп болса, екінші оның мида қалыптасуы да, сақталуы да жақсы болады иншалла. Сол үшін оқысаңыз болады иншалла. Мына жерде сұрақ қойып жатыр, адам баласы жерленген уақытта туысқандармен бірге жерленетін болса, сол бірге әңгімелеп жата ма деген сұрақ қойып жатыр. Әрине, құрметті тыңдармандар, ол барзақ әлемі шыны керек бұл жасырын әлем. Барзақ деген нәрсе өзі бір бөгет. Ол жердегі барлық нәрсемізді білмейміз. Бізге жеткен хабарларда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан ол жердегі жағдай не, адамдар сөйлесіп әңгімелесіп емес, ол жерде жаңағыдай рахат та болады, азап та болады. Алайда адамдар баршамызға белгілі, мына өмірде өз мақсатын тапқан болса, ол не Алланың разылығы тапқан болса, қияметте жәннатта иншалла барлығы бірге болады. Барлығы бірге болады. Ал мына қабірде жағдайым жақсы болатын болса, иншалла қабір рахат болады иншалла. Ал амалымыз жоқ болса, мақсаттан жаңылысқан болсақ, Алланың разылығын алмаған болса, Құдай сақтасын, жағдай қиын болады. Сол үшін ол жерде ағайын туысқандар бірге отырып әңгімелесіп жатады деген сөздер ешқайсы жерде келмеген. Алайда адам ізгі амал жасап, мына өмірдегі мақсатын дұрыс орындаса, Аллаға шынайы құл бола білсе, иншалла қияметте барлығы бірге болады иншалла. Садақа қауіп-қатерден қорған, бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспий кезет қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.